ассалаумағалейкум алейкум рахматуллах баракат құрметті мұсылман бауырлар қадірлі жамағат бүгінгі тақырыбымыз бұл ислам діндегі ихсан ілімі ихсан ілімінің ішіндегі зүһ деген термин ихсан ілімінің ішінде зүһд деген мағына түсінік бар ол нені білдіреді бұл зүд адамның дүние мал мүлікке көңіл бөлмеуі сол мал мүлік жағынан тақуалығы ибраһим ибн Атхам деген әулие айтқан екен дүние мал мүліктен бас тарту емес дүние мал мүлікке деген сүйіспеншіліктің болмауы бұл нағыз мағрифат ә, мағрифатқа ергендердің самалы деп сол үшін ә, бұл зүхт дегеніміз жалпы мал мүліктің болмауы емес мал мүлік болса да сол мал мүлікке деген сүйіспеншіліктің ине дейінде жүректе оның орны болмауы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның өмірі сахабалардың өміріне қарап тұрсақ ол кісілердің ішінде бай бағлан болды кедей кепшігі де ортан қолды кісілер болды бірақ сол бай бағлан сахабалардың өзі ә, сол дүниелеріне деген инедей дейді сүйіспеншілік болмады мысалы хазіретті абдурахман ибн ауф хазіретті осман хазіретті омар әбу бәкір алла разы болсын бұл кісілер осы сахабалардың ішінде кезінде бай бағлан еді бірақ бұл кісілер әрқашан алла жолында исламның жолында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тапсырмаларын орындау және мұсылмандардың мұң мұқтажын ыхтияждарын кетіру мәселесінде бүкіл мал мүліктерін байлықтарын осы алланың жолында сарп етті алланың сапарына шыққалы тұрған сахабаларға жамағатқа бір кезі бір кездері хазіреті абдурахман ибн ауф төрт жүз мың дирхам өзінің мал мүлкін сарп етті осымен қатар шамнан келіп тұрған жетпіс түйені керуенді яғни бүкіл заттарымен байлығымен алла жолында атап сарп етеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям құран аяттарында да бізді әрқашан осы алланың жолында мал мүлікті сарпетуге. немесе мал мүлікке деген сүйіспеншіліктің болмауына шақырады өйткені мал мүлік ә, адамды ол ә, мал мүлікке деген сүйіспеншілік адамды азғындыққа тәкаппарлыққа мансапқорлыққа ә, сараңдыққа апарады құран кәрімде алла тағала шайтан сендерді зекет бермеуге садақа бермеуге үндейді зекет берсеңдер мал мүліктерің азайып қалады кедей болып қаласыңдар деп қорқытады дейді бірақ алла тағала әрқашан уаси яғни yani бай қуатты дейді алла тағала сендерге мал мүлікті беруші деп бахара сүресінде келтірген сол үшін негізгі мал мүлік байлық бұл алла тағаладан алла тағаладан сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сол алладан келген мал мүлікті және алланың жолында арқашан сарп білген ә, сол үшін мына өмірі деген бұл ә, нәпсін тәрбиелеп осы мал мүлікке көңіл бөлмеу оған деген сүйіспеншіліктің болмауы сахабалардың ішінде осымен қатар хазіреті омар разиаллаху анху айтады мен дейді әрқашан хазіреті әбу бәкірмен мал мүлікті сарп етуде жарыстым дейді бірақ әрқашан ол кісі алда келе берді дейді бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тапсырмасы бойынша үлкен табық сапарына мал мүлік жиналды табық сапарына қол жиналды дейді сол табық сапарына өзімнің мал мүлкімнің тең жартысын әкеліп алла жолында атадым дейді осы жолы хазіреті әбу бәкірден озатын шармын оздым деп ойладым дейді бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдында хазіреті бәкір келіп мал мүлкін сарп етеді сонда пайғамбарымыз сұрапты е әбу бәкір сен мал мүлкіңнің қаншалығын сарп еттің деп сонда хазіреті бәкір мен мал мүлкімнің барлығын толығын сарп еттім алла жолында деп жауап береді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сен бала шағаңа не қалдырдың дегенде хазіреті бәкір алла разы болсын мен бала шағама алланы және оның елшісін қалдырдым деген екен сонда хазіреті омар айтады алла разы болсын ол кісіден мен осы жолы ешқашанда хазіреті әбу бәкірді алла жолына мал сарп етуден мал мүлік сарп етуден басқа да іс амалдардан құлшылықтан ешқашанда ол кісіні кісіден оза алмайтынымды оза алмайтындығымды білдім дейді сол үшін құрметті жамағат енді бұл исламда ғым, мал мүлік таппа біліммен ғылыммен айналыспа сауда жасама деген сөз емес әрине біз мал мүлік табуымыз керек сауда жасаймыз мұсылман бай болу керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлсіз мұсылманнан күшті мұсылман артық деген сол үшін материалдық жағынан болсын физикалық жағынан болсын біздің деніміз сау мал мүлік жағынан әрқашан біз еңбек қор болуымыз керек бай болуымыз керек бірақ ол байлықтың мал мүліктің сүйіспеншілігі жүрегімізде болмау керек осыған біз тәрбиеленуіміз керек сонда ғана мұсылман жамағаты бақытқа кенеледі екі дүниеде де иншалла алла тағала разы болсын